Каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін біздер суды төкпей жеңіске жету деген челленджді жалғастыратын боламыз. Бұл бізде екінші бөлім болады. Біз алдында бірінші бөлім түсірген болатынбыз. Қараңыздар, мен тәттілермен түсіндіріп, таныстырып кетейін. Міне, біріншісі баранки, екіншісі йогурт, үшіншісі тәтті булочки, тоқаш, төртіншісі бізде балмұздақ, дружок, бесіншісі Ореоның бір түрі, алтыншысы бізде алма, жетіншісі йогурт, сегізіншісі бұл бізде тәтті пряник, тоғызыншысы бізде чипсы, Чипсы. Бешбармақтан. Ал соңғысы бізде батон. Бұл Достар, тәттілерді бұл тәттілерді біз жақсы көреміз. Иә. Өздерің Достар, таңдап бұл алдыңдар, иә? Бірінші қызғалдақ бастайтын болады. Лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ал біз ойынымызды бастаймыз. Ал, давай, Бастайық. Қызғалдақ Давай. бірінші бастады, иә? Туып алмады қызғалдақ, иә? Ә, молодец. Ей, достар, қараңыздар. Су деген кәдімгідей. О, төгіле жыл. Көрдіңіздер ма? Ей, кәдімгідей төгіл. Ане, бір тамшы, достар, ана стакан ішіне бір тамшы тамса болды, ана бәрі жыртылып кетеді ғой. Сондықтан ана өту керек просто. Аккуратно. Үй, байқашы, қызғалдақ. Қызғалдақ. Давай, давай, давай. Қызғалдақ уже жартысына жетіп қалды, иә? Жетіп қалды. Йогуртқа жетті енді. Йогурттан асып бара Пряник жатыр. жететін сияқты. Ана, достар, төгілейін деп отқанда қайта қайта қорқып кете беремін, достар, қызғалдақ ұтылып қалды деп. Қараңыздар. Давай, аккуратно. О, чипсиге жетті қызғалдақ. Чипсы биби. Мә, чипсыдан асып бара жатыр, иә? Е, қызғалдақ, қызғалдақ, давай, істе. Соңына дейін, қызғалдақ, давай, сенікі. Үзілген жоқ қой өйткені. О, соңына дейін апаруың керек. Давай, давай, байқа, байқа. Байқа. О, О, қызғалдақ соңына дейін жетті. О, достар. Мә, төкпей жетті, алла, молодец. О, қызғалдақ бірінші турда Жеңді. жеңді, иә, жеңіске Енді жетті. қайсысын таңдайсың? Қайсысын таңдайсың, қызғалдақ? Бублик или батон? Батон. Давай, батонды аламыз. Молодец. Енді мен кезегім. Келесі енді, Қарақаттың кезегі. иә. Астыға қоям. Аха, астына қоя бер. Достар, сіздерге қызықты болып жатыр ма? Лайк басып кетіңіздер. Бізде бірінші тәтті кетті, достар. Ал, Қарақат, сәттілік. Сәттілік. Асықпай істеу керек, иә? Давай. Ал, Қарақат, сәттілік, Қарақат. Сосын А, ана не өте істеген оңай сияқты, иә, бірақ Көзге қарасаң, негізі оңай сияқты, иә. қиын істеу. Бірақ қолмен жасасаң, кәдімгідей. Несіне бұны асықпай жасау керек? Ана асығып жасасаң, төгіліп кетеді. Ә, Қарақат. О, О, бублик алатын молодец. сияқты, достар. О, жетті қызғал, ой, қызғалдақ деп. Ой, Қарақат та жетті. Жетті. Бублик. Ал, достар, енді менің кезегім, қараңыздар. Ал, бір, екі, үш. Ал, Қараңыздар. Жакаға сәттілік. Сәттілік, давай. Достар, Суды қараңыздар. Иә. А, Давай, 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 давай. О, достар. Давай, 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 А, давай. Давай до конца. Ö, көрдіңіздер ма, достар? Төгіліп кетті ма? Иә. Несі? Мә, Давай, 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 давай. Үзіліп қалды. Сонда Мен соңына жетемін. Чипсиді алғым келді, бірақ йогуртты алдым, достар, қараңыздар, йогурт. Зато йогурт. Еще екі штук қой. Так, енді бізде екінші Екі турдан, иә? Екінші тур. Сондықтан енді Қазір қызғалдақтың қызғалдақ. кезегі болады, иә? Иә. Достар, енді қызғалдақтың кезегі, қараңыздар. О, қызғалдаққа сәттілік. Әзірге бәрі соңына дейін жетіп жатыр. Қазір көреміз, мүмкін, тағы тігіп алатын шығар. Баста, давай, қызғалдақ. Ал, кеттік, қызғалдақ. Балмұздақты кім Сәттілік. Ұтады екен, иә? Давай, қызғалдақ. Мен саған Давай. сенемін деп па. Давай. Сен тобында деп. Мен- Давай, қызғалдақ. Йогурт. Достар, сіздер осы чипсидің бешбармақтарын жеп көрдіңіздер ма? Жеп көрсеңіздер, Мен подписаться етіңіздер, ал жемесеңіздер, подписаться ете беріңіздер. А мен бірінші жеп көремін әйтеуір. Иә, біз бірінші рет жейін деп жатырмық осы ойыннан кейін. Бұндай О, достар, соңына дейін жетті қызғалдағы. Қызғалдақ, енді нені таңдайсың? Өзің таңда. Чипси. Чипси. Чипсы. Қызғалдақ, Вау, қызғалдақ чипси қызғалдақ. болды, достар. Қараңыздар. Бешбармақ түрі. Қызғалдақ себап. Дымда. Ал достар, енді менің кезегім, маған Иә, сәттілік енді- тілеңіздер сені. Қарақаттың кезегі енді, достар. Ал, Давай. сәттілік. Давай, Уже давай, түгел. давай. Көрдіңіздер ма, достар? 3 рет па, 2 рет па қатарынан төгіле жаздады. Мә, Давай, Қарақат давай. соңына дейін жете ма, достар? Мен Орео алғым кетті, любимый Ореомды. Орео? Иә. О, достар, Қарақат ұтты. Молодец. Жарай. Ой. Достар, Енді қай тәттіні таңдайсың, Қарақат? Орео. Қараңыздар, достар. Орео. Орео. Мә, ал. Мә. Все, пока. Ал келесі кезек кімдікі енді? Енді менің кезегім, достар. Достар, енді менің кезегім, қараңыздар. Ал, мен бастаймын. Сәттілік. О, Давай. Санаулы тәттілер қалды, иә? Жеңіске жетсе, қалаған тәттісін алады, иә? Аха. Өз таңдайды тәттіні. Мә, уже жеттім Жака ғой, деген достар. кәдімгідей опыт жинап алыпты ғой Жака уже. Мә, сразу Достар, уже. мен ұттым. Мен Финиште. енді балмұздақтан дейінші. Вау. Ой, қараңыздар, достар. Мәссаған. Балмұздақ. Кеткен ғой. Ештеңе етпейді. Мен Зато. маскам бар. Достар. Күшті, иә? Мә, Достар, как я Уа. күшті. ең тәттіні таңдады, иә? Ең Я мен таңдағым келіп Достар, да. енді Ойым бар. үшінші соңғы, то есть кезең. Үшінші кезең. Иә. Үшінші кезеңді бір өткізейік, иә? Иә. Содан кейін Сосын барып. Менің кезегім. О, Енді қызғалдақтың кеттік. кезегі. Ал, Иә. бастай ғой. Сәттілік. Сәттілік саған. Достар, Қызғалдаққа. Сәттілік. Мә, осы ойын қызықты. Қызғалдақта үйренген, иә, мына ойынды кәдімгідей. Мә, спокойно уже ойнап отыр. Сол ғой. Еще тарта Мә. салат бар ғой, жүре Иә. береді ғой ана стакан. Иә, Мә. конечно. А, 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 қызғалдақ деген. Мә, достар, күшті болып жатыр. Мә, спокойно тартып келе жатыр қызғалдақ деген. Вау. Аккуратно. Төкпей әкелді, иә, уже. А, Финишке жеткізді уже. Мә, Мә, бір тамшы ағылды. Мә, Дәл келді, достар. мә. Дәл келді ғой, сол кезде су төгілді ғой. Прикинь, достар. Қызғалдақ, қайсысын таңдайсың? Қай тәттіні таңдайсың, қызғалдақ? Ақ көкең алып береді өзі. Қайсысы? Қайсысы? Йогурт. Йогурт. Мә, йогурт. Вау. Йогурт. Тәттілерін қасына жинап қой, иә, қазір көрсеміз ғой. Кім қандай тәтті тұтқанын, иә? Достар, енді менің кезегім. Маған Иә, сәттілік Қарақаттың тілеңіздер. Ал кеттік, сәттілік. Асықпа. Асықпа. Изи дегенде. Тамшылап кетті ма? Ей, тұра берсін. Төгілді ма? Жоқ. Төгілген жоқ. Жоқ, төгілген жоқ. Пряникке Ой, жетті, достар, қараңыздар. Жетті, иә, кәдімгідей. Мә, тәтті пряникке жетті, Қараңыздар. мә. Дәл, дәл қарап тұр ғой. Соны айтам, как раз та, мә, Қарақат. Есть пряник. Ой, молодец. Енді, достар, енді менің кезегім, қараңыздар. Ал, Соңғы екі тәтті қалған екен, иә? Соның қайсысын таңдайды екен? Иә. Булочка, булочка. Давай, давай, Булочка таңдағысы кетті что-то. Болды ғой, болды ғой, болды ғой, достар, болды ғой. Изи зенет бұл. Қараңыздар, мен енді Үстін кестім. Булочка. Қараңыздар. Шекері бар үстінде. Не бұл шушы ма? Сэндвич жасауға болады. Маған қойыңыз. И достар, енді біздер өзіміздің тәттімізді көрсетейік, қараңыздар. Кім қандай тәтті ұтты? Көрсетіңдерші. Менде йогурт, осындай үш тәтті булочка, сосын дәу балмұздақ. А менде Орео, Бітпейтін балмұздақ. Печенье, и потом бублик, Баранки. И баранки. Даже И маска. потом мындай. Менде Тәтті пряник, иә? Иә, пряник. Ұмытып қалып. Уа. И бешбармақ. Чипсы. Және чипсы, иә? Е, мынау. Міне, достар, кімнің тәттілері ұнады сіздерге? Кім? Комментарий. Қызғалдақ, тәттілерің ұнады ма өзіңе? Қарақат, саған ше? Маған күшті ұнады. Маған Ә? өте қатты ұнады. Е. Yes. Ал достар, енді біз өз лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ал біз ойынымызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар.